6-шы Астана экономикалық форумы бүгін аяқталады. 3 күн ішінде әлемнің алпауыт елдерінің саясаткерлері өзекті мәселелерді ортаға салды. Салмақты ойларды саралап, қызу пікір таластырды. Соның бірі әлемді кезген дағдарыстан шығу, жұмыссыздықты қысқарту. Таңертеңнен бері бірнеше конференция мен панельдік сессиялар өтті. Әріптесім Сәкен Сейтханұлы қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Сәкен, бүгінгі қаузалған өзекті тақырыптарға тоқталып өтсең. Рахмет, Руслан. Бүгін форумның соңғы күні. Сарапшылар мен саясаткерлер маңызды мәселелердің түйткілін таратуға тырысты. Тұшымды ойларын ортаға тастады. Сондай алқалы пікір алмасу алаңына айналған жиынның бірі 8-ші инновациялық конгресс. Бұл конгресс 400-ге жуық халықаралық және қазақстандық сарапшыларды, үкімет өкілдерін, жергілікті басқару органдарын, даму институттары мен инновациялық кәсіпкерлердің басын қосты. Дәл осы шара барысында экономикалық нәтижесі 20 миллион евро болатын 13 меморандумға қол қойылды. Олардың ішінде Қазақстан-Америка технологиялар трансфертінің орталығын құру, жоғары технологиялық каучук өндірісін жолға қою жобалары бар. Және де зияткерлік меншікті қорғау жайында панельдік сессия өтті. Жалпы Астана экономикалық форум аясында өткізілген инновациялық конгресте 3 жылда бас аяғы 100 миллион доллары болатын 40 меморандумға қол қойылыпты. Бұдан басқа ұлттық саясат, денсаулық сақтау саласындағы әлеуметтік жаңғыру тақырыбында панельді сессия болып өтті. Жылына елімізде қан ауруына шалдыққан 40 бала шетелдерде емделеді. Биыл қан ауруына шалдыққан 10 баланы өз елімізде емдеу жоспарланып отыр. Оған мүмкіндік бар, дейді мамандар. Сондай-ақ озық технологияларды меңгеру үшін жас мамандарды Америка Құрама Штаттарына оқуға жіберу жоспарланған. Осы бағытта бүгінгі жиында 4 меморандум мен бір келісімге қол қойылды. Дәл қазір менің жанымда Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің медициналық көмекті ұйымдастыру департаментінің директоры Ажар Төреғалиева. Ажар Ғинаятқызы, жалпы бүгін 6-шы Астана экономикалық форум аясында медицина тақырыбында қандай келіссөздер жүргізілді? Бұдан қандай нәтижелер күтіледі? Бүгін денсаулық сақтау панельдік сессиясында шет және жақын мемлекеттердің денсаулық сақтау министрлері, бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының және де Біріккен Ұлттар ұйымдарының өкілдері және де мына еліміздегі осы денсаулық сақтау саласын басқарып жүрген азаматтар қатысты. Осы жиында қазіргі бүкіл әлемдегі экономикалық жағдай дағдарыс кезінде денсаулық сақтау саласын тиімді пайдалану, жаңа технологияларды енгізу және де осы кезде мемлекеттің жұмыс берушінің және әрбір азаматтың өзінің денсаулық сақтау саласына жауапкершілігін арттыру жөнінде сөз қозғалды. Осы жиналыс қорытындысы бойынша министрлік 5 меморандумға қол қойылды. Осы келісім шарттардың қорытындысы біздің еліміз үшін ол мына денсаулық сақтау саласының дамытуына, әрі қарай әлеуметтік жаңғыруына әкеліп соғады деп отырмыз. Өйткені осы шарттар аясында біздер ол мемлекеттерменен мамандарымыздың біліктілігін арттыру аясында жұмыс жасаймыз. Сонымен бірге фармацевтикалық даму, реабилитациялық көмектің, мына нәрестелерге медициналық көмекті көрсету жөнінде жұмыс тәжірибе айналысқа қол қойылды. Жалпы рахмет, Ажар Қинаятқызы. Руслан, менде осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, Сәкен. Бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Сәкен Сейтханұлы. Жалғастырамыз.